цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі бағдат мусин елімізде селл бродкест жедел хабарлау технологиясын енгізуді ұсынып отыр пікірінше жаңа жүйе дәстүрлі смс хабарламаларға қарағанда тиімдірек себебі бұл тәсіл миллиондаған елді белгілі бір аумаққа төнген қауіп туралы ақпараттандыруға мүмкіндік береді бір реттік смс ескертулерден де басты айырмашылығы осы бірақ технологияны енгізу үшін алдымен ақпараттық жүйе әзірлену тиіс сосын барлық ұялы байланыс операторларымен интеграция жасалады бастысы жүйені тек жерасты асты дүмпілдері кезінде ғана су тасқыны өрт немесе террористік шабуылдар кезінде де қолдануға болады демек әп сәтті ақ адамдарға хабарлама жіберіледі Деседе де сейсмикалық анықтау жүйесімен жедел жаппай Ә, ескерту технологиясы арасында айырмашылық бар өйткені алғашқысы дүмпуді нақтылауға арналған жабдықты кейінгісі сейл бродкест технологиясын пайдаланады бірақ жуырда бұл керекарлықта жойлатын секілді себебі қазір алматы әкімдігі детекция жүйесін толыққанды іске асыру бойынша жұмыс жүргізіп жатыр ол дайын болған соң сейл буроткес жүйесімен интеграция жүргізілмек ал жобаға қажетті қаржы бөлінсе министрлік жүйені екай ай ішінде сияс қосуға дайын